Проблем, не проблем? Орыс, орыс қазақтарға бір нәрсе жасасаң, әйтеуір бір нәрсе проблема шыға келеді әйтеуір. Не проблема саған, а? Заводыңды ашып беріп отырмын, а, магазин жасап беріп отырмын. Саған не проблема, не жетпейді осында? Саған не алып? Ой, Маған сары КамАЗ алып бер. Проблема сода, сізде ақша жоқ, сіз ашып бере алмайсыз. Ей, осыны бетіме баспасаң болмай ма? Ниетімді көрдің ғой, ниетімді. Ниетіңізге рахмет. Одан да ше, капрон колготки алыңызшы. Бүгінгіге дым сауда жоқ. Кигізіп қоясыз, қыздай болады. Кімге кигізеді, бойдақ? Ой, көчей, сыпыртқысына кигізіп қояды. Алыңызшы. Құрсын, қалып қойшы. Мен сен өлтіресің мен бар ғой, протезімді жұтып қоя жаздадым ғой мен.